Алыс жақын ауыл аймақтан келіп, ем қабылдай алатын алғашқы оңалту орталығының шымылдығын аудан әкімі Қанат Әзмұханов ашып, аудандағы жұрт игілікті істің шарапатын сезінуін тіледі. Оңалту орталық құтты болсын. Өздеріңіз көргенде керемет әсем инва такси беріп жатыр, ішіндегі заманауи тренажерлар беріп жатыр. Бұрын бізде бір оңалту орталығы 18 жасқа дейін болатын болса, біздің ауданда қазір сіздердің ұсыныстарыңыз сәйкес екі ашылды. Біреуі 18-ге дейін, біреуі 18-ден кейін. Қызылқоға ауданы Миялы ауылында қамқорлық оңалту орталығы ашылды. Ауданда бас-аяғы 92 мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олардың барлығы дерлік жан-жақты қамтылған осы орталыққа келіп түрлі ем алуға мүмкіндігі бар. Айта кетейік, орталықта әзірге 5 маман тұрғындар игілігі үшін жұмыс істейді. Алдағы уақытта әлі де арттыру көзделген. Аудандағы мүмкіндігі шектеулі азаматтар ат терлетіп арнайы облыс орталығына ем қабылдауға мәжбүр еді. Аталмыш орталық арқылы үлкен мүмкіндікке ие болды. Атап айтсақ, масса және емдік дене шынықтыру маманын түрлі құрылғылармен емдейді. Алдағы уақытта орталықта тұрғындар қажетіне сай кадр санын арттыру көзделген. Алтайдай көлемде документ құжаттарын жасақтап, яғни 62 миллион ақша грант ұттық. Нәтижесімен біз осы ауданда тұңғыш рет, алғаш рет осындай оңалту орталығын ашып жатырмыз. Ішінде 12 құрал және мүмкіндігі шектеулі жандарды мына ауданның басқа да ауылдарынан тасымалдайтын инватакси берілді бізге. Орталықта қазіргі таңда 5 қызметкер алынды, яғни массажист, ЛФК мамандығы бойынша және медсестра қызметкерлер алынып жатыр. Алдағы уақытта психологтар және логопед халықтың сұранысы қандай болады, сол халыққа керекті мамандықтарды қосатын боламыз. Осыған дейін біз қалаға баратынбыз, Алматы, Астанаға баратынбыз, қасымызға адамыз деп, такси іздеп қиналатынбыз. Енді ауылымыздан ашылып отқан қуанып отыр, күнделікті келіп жасап тұруға, өзіміз жағдайымызды жақсартуға өте қуаныштымыз. Ауылымызды ашылып отқанға, көп көп ашылып отқан демеуші болып отқан жандар көп көп рахмет. Тұрғындардың игілігі үшін берілген жоба Самұрық Қазына қорының тікелей қолдауымен пайдалануға берілген 42-ші орталық, ал аудан бойынша 5-ші нысан. Бүгін Миялыда, мынау Қызылқоға ауданында шағын оңалту орталығы ашылып жатыр. Самұрық Қазына қоры үшін бұл 42-ші оңалту орталығы болып саналады. Енді бұл оңалту орталықтар ең бастысы жергілікті әкімдікпен ғимаратпен қамтамасыз етілді және мамандармен қамтамасыз етіледі. Біздің шешімімізбен бұл жерге ең қажетті деген оңалтуға қажетті құрал жабдықтар алынып берілді. Демеушілер аталмыш жоба аясында әлі де бірнеше аймақты қамтып, осы сынды орталықтар ашуды көздеуде. Арнайы өтініштердің орындалысы мүмкіндігі шектеулі жандардың көптігіне сай жүзеге асады. Аслан Мәлік, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.